тікелей эфирде информбюро. Қордайдағы масаншы оқиғасынан кейін бірден қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Әрбір азамат елді мекенге осыған дейін кіріп шығу үшін міндетті түрде құжаттарын көрсетіп, тіркелуі керек еді. Қазір жіті тексеру тоқтатылған. Бірақ осы жақында қайтадан екі блокбекет қойылыпты. Ал облыстық полиция департаменті Сортөбе ауылына қосымша тәртіп сақшыларын жіберген екен. Олар Қордай ісіне қатысты сот процесі толық аяқталғанға дейін елді мекендегі ішкі тәртіпті бақыламақшы. Масаншыда қақтығыстан соң бірден елді мекендердегі қауіпсіздік шаралары да күшейтілді. Ауданда төтенше жағдай жарияланып, ауылдар арасына блокбекеттер қойылды. Ал саяси ахуал тұрақтанған соң бекеттер қайта алынып, есесіне бейнебақылау камералары орнатыла бастады. Ол үшін облыстық бюджеттен 60 миллион теңгеге жуық қаржы бөлініпті. Ал бірер апта бұрын Қарасу және Масанша ауылдарына блокбекеттер қойылған. Жеті полиция учаскі қызметкерлері қызмет атқарады. Соған байланысты біз қазір департамент полиция бөлімінен қосымша күштер жұмылдырылған. Ол мынау қазіргі пандемияға байланысты. Яғни қазір Сортөбе ауылында облыстық полиция департаментінен жіберілген 90 тәртіп сақшысы ішкі тәртіпті бақылап жүр. Олар Қордай ісіне қатысты сот процесі толық аяқталғанша сонда болмақ. Ал аудан шекаралық аймақта болған соң көрші елмен шекараны бұзатындар да көп көрінеді. Міне сондай кездерде күштік құрылым өкілдері күшейтілген режимге көшеді екен. Негізгі күшейтулердің барлығы жаңа шекараға байланысты. Бұзып өтеді, сол оны іздеу керек қой, ол елдің ішіне кіріп кетеді. Сол үшін елдің ішіне кіріп кеткеннен кейін әр машинаны тоқтатып, ол бір машинаға мініп қашып баратыр ма, ондай жағдайлар көп орын алған. Полицейлер жаппай төбелес болған ауылдарда қылмыс деңгейі 15%-ға төмендеді деп отыр. Ал әкімдік өкілдері бейнебақылау камераларымен қосымша белгілерді орнату биыл да жалғасады дейді. Айтуларынша, бұл жұмыстардың барлығы ауыл халқының қауіпсіздігі үшін жасалып жатыр. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, информбюро, Жамбыл облысы. Жұлдыздардың өмірі, олардың ешкімге ашпаған сырын ашатын Жұлдыздар жарқырайдының толық шығарылымдарын мына жерден көре аласыздар. Еліміздің елеулі оқиғаларынан құлақдар болғыларыңыз келсе, информбюро 31 арнасына жазылып, лайк басып, пікір білдіре аласыз.